Еуразиялық экономикалық одақ оған мүше елдердің зейнетақы заңнамасына еш әсер етпейді. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде айтылды. Интеграциялық үрдістер тақырыбында өткен жиынға сенат депутаттары Владимир Бобров пен Ақан Бижановтар қатысты. Сенаторлар одақтың саяси емес, экономикалық екенін ескерсек, зейнетақы жүйесіне одақтың еш қатысы болмайды деген пікір айтты. 2015 жылдан жұмыс істей бастайтын одақтың тағы бір үлкен нарығы мұнай мен мұнай өнімдері, газ бен электр энергиясы және дәрі-дәрмек пен медициналық бұйымдар болмақ. Бұл осы саладағы ірі кәсіпорындарды біріктіріп, оны айналасына шағын және орта бизнесті топтастыруға жол ашпақ. Қорыта айтқанда, экономикалық одақ қай жағынан болсын тиімді деп түйіндеді сөзін депутаттар. Мына Евразиялық экономикалық одаққа кіргеніміз, ол жалпы айтқанда бізге мына ВТО-ға кірудің бірінші этапы деп айтуға болады. Бірінші қадамы. Неге десеңіз, Ресей бүгінгі күні, Ресейдің экономикасы ВТО-да жалпы уже баяғыда кірген. Біз ВТО-ға кірген мемлекеттермен осындай тығыз қарым-қатынас жасасақ, біздің келешегіміз өте жақсы болады.